Степногорск қаласының әкімі Еркебұлан Баяхметов сервистік әкімдікте бірнеше азаматтар мен азаматшалардың жеке бас мәселесімен қабылдады. Мәселен тарқатып айтар болсақ, зейнеткер Сайран Қайдаров қазіргі таңда тұрып жатқан баспанасын жекешелендіру мақсатында қала әкіміне осы сауалын жеткізді. Одан кейін көпбалалы ана Әсемгүл Оспанова жалдап тұрып жатқан баспанасына қаражат тапшылығын, сонымен қатар оқу жылына онлайн түрде балаларының білім алуына интернеттің жоқтығын және оқу құралдардың жетіспеушілігі көп балалы ананы әбден қынжылтып отырғандығын баян етті. Қала әкіміне осы тұрғыда арыз өтінішін жеткізді. Келесі тұрғын Бақыт Сарай, көп балалы ана, Қарабұлақ елді мекенінен жер беруін сұрап, алдағы уақытта сол жерге ежелден көшпелі қазаққа баспана болып келген киіз үй жасау сехін ашпақшы ойымен бөлісті. Осы жобасын іске асыруда қала әкімінің қолдауына сенім артып отырғандығын білдірді. Көтерілген мәселелер бойынша шаһар басшысы азаматтардың сауалдарына жауап бере отырып, әкімдіктегі бөлім басшыларына туындаған әр мәселенің шешімін жан-жақты қарап, тез арада оңтайлы шешімін табуды тапсырды.